Қазығұрт ауданынан Шалғайда жатқан Жеңіс ауылына орталықтандырылған таза ауыз су құбыры тартылды. Бұл игі бастамаға республикалық бюджеттен 213 миллион 371 мың теңге қаражат жұмсалды. 70 жылдан кейін таза ауыз суға қол жеткізген тұрғындардың қуанышын Наскен Скандар жеткізеді. Жеңіс ауылында 311 адам тұрады. Ауыл халқы тәулігіне 4 куб су пайдаланады. Таза ауыз судың жоқтығы халыққа жайсыздық тудырған. Бүгінге дейін ауыл тұрғындары бұлақ көздерден тасымалдап келген. Ал қазір таза су тартылып, ауыл халқы дән риза. Қазіргі таңда су құбыры 76 тұрғын үйге тартылды. Оның ішінде әлеуметтік нысандар да бар. Бұл енді 2019 жылы басталған. Биылға өтпелі, қазір біз осыны өткізу кезеңінде тұрмыз. Бір ұңғыма қазылды, бұрынғысы өзінің существующий дейді ғой, бұрынғы жұмыс істеп тұрған бір ұңғыма өзі бар. Енді бұл жерде салынған жұмыстарында 11,5 километр су құбыры үйлерге осы 76 үй бар екен. Соған су құбырлар тартылды үйге дейін. Бір айта кетерлігі, орталықтандырылған ауыз су құбырын өткізу жұмыстары 2019 жылы басталған болатын. Мердігер Асанастар жауапкершілігі шектеулі серіктестігі биылғы жылы іске білек сыбана кірісті. Нысанды мерзімінен бұрын қазан айында тапсыруды жоспарлапты. Құбыр тартылып, суды тазарту құрылғысы орнатылды. Қазығұрт ауданынан шалғайлап жатқан Жеңіс елді мекені, мына елімізге Құдай қаласа газ келіп, жол келіп, асфальт жол. Ойымызда жоқ нәрсе, мына су келіп, қуанышқа бөленіп жатырмыз. Мынау соны істеп жатқан азаматтарға рахмет. Мына еліміз көркейіп жатыр, Құдай қаласа. Қуанып жатырмыз сондай. Есік алдынан су ағып тұрғанға не жетсін. Жалпы аудан бойынша ауыз сумен қамтамасыз ету мақсатында 8 нысанның құрылысына 893,6 миллион теңге қарастырылған. Бөлінген қаржыға су құбыры мүлдем жоқ 8 елді мекенді қамту жұмыстары жүргізілуде. Қазығұрт ауданынан Наскен Скандар, Гүлмаржан Молдадос, жаңалықтар.